Орал қаласында даңқты палуан өңірімізде самбо күресінің негізін қалаушылардың бірі Тілек Қабыл Қамзиевті еске алуға арналған республикалық ашық турнир басталды. Алдағы үлкен додаларға іріктеу жарысы саналатын турнирге көршілес Ресейден жас самбошылар қатысуда. Екі күнге созылатын сайыс туралы тілшіміз тарқатсын. Облыста самбо күресінің негізін қалаушылардың бірі Тілек Қабыл Қамзиев талай жастың биік белестерге көтеріліп, ел намысын ту етуге қосқан үлесі зор. Даңқты палуанды еске түсіруге арналған турнир жыл сайын өткізіліп, дәстүрге енгізіліп келеді. Календарлы кесте бойынша ұйымдастырылып отырған кезекті жарысқа көршілес Ресей, Атырау, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарынан ұзын сары 10 команда қатысуда. Екі күн бойы 150-ден астам жас самбышылар әр салмақ дәрежесі бойынша боз кілемде баптармен бақтарын сынға салатын болады. Ары қарай мына өскелең жас жаттықтырушыларымыз, өскелең тренер дейді ғой, жақсылап үйреніп келатыр. Самбо бізде деген мақтанатын, мақтануға айтуға тұтарлықтай әлемнің төрт дүркін чемпионы дейді ғой, жеңімпазы бар. Асқар ағамыз, Шайхиев Асқар ағамыз тастап кеткен ізін ары қарай жалғастырып келатыр. Айта кетсек, Байбатыр Берболат, Серіков Нұрбол жастар арасында бақыт ерасыл деген сияқты жас балуандарымыз өсіп келатыр. Өңірде күрестің осы түрі жақсы дамыған деп айтуға толық негіз бар. Ресей Федерациясынан арнайы келген самбышылар турнирдің жоғары дәрежеде ұйымдастырылғандығын айтады. Бұл жолы жарысқа әр салмақ бойынша 7 балуан қатысып турнирдің бәсін биіктетті. Ежегодно стараемся приезжать на біз қонақжай ел Қазақстанға жыл сайын келіп жарысқа қатысып жүрміз. Әр келген сайын оралдық самбышылардан үйренеріміз көп екендігін жасырмаймын. Өйткені самбо сіздерде қарқынды дамыған деп айтуға толық негіз бар. Ал сайыстың ұйымдастырылуы өте жоғары деңгейде екенін аңғардық. Боз кілемнің шаңын қаққан сайыс екі күнге созылып, әр салмақ бойынша жеңімпаз атанған самбышылар республикалық және Азия біріншіліктеріне жолдама алады. Ұлықпан Ерев, Рүстем Ишшарым, Таңшолпан Әмірқанова, Ақжайық телеарнасы.